әкімдіктер бұлтыр 10 миллиард теңгеден аса ақшаны егермеген. өңірлерді дамыту бағдарламаларына өткен жылы бюджеттен 2 триллион 2 миллиард теңге бөлінген болатын бюджет сіресе әсіресе нұрсұлтан алматы ақмола облысының әкімдіктері уақытында жұмсамаған ал солтүстік қазақстан жамбыл және түркістан облысындағы әкімдіктер бөлінген трансфертті түгелдей мақсатты пайдаланған жалпы бұлттыр жергілікті бюджетке кепілдік берілген және мақсатты триллион түсті бір жылдың ішінде бұл сома аса көбейді